Сәлем, достар! Бүгін мен Хартсензе. Достар, біз бүгін дейтін хай-тек үй салуды жалғастыратын боламыз. Мен алдын ала видеоға осылай дайындап қойдым, чтобы маған қиын болмас үшін. Қазір мына жақтың барлығын тура анау сияқты қылып істеп шығамыз. Так, сіздер болса, құрып отырмай тіркеліңіздер, және де лайк басыңдар, комментарий жазып кетіңіздер. Ну, осылай, осылай істей береміз. Так, мына тереңдігі ше 6 метрлік болу керек, по идее. Так, анау екі, үш, төртеу, бесеу. Мынау мынаусымен қосқанда алтау болады. Тереңдігі 6 метр. Қазір жалпы жаңа жылды қалай тойлап алдыңыздар дейін десем, уже жаңа жыл өткеніне көп болып кетіпті ғой. Достар, давайте бірден бір 10 подписчикке жеткізейікші. Менің сіздерге айтарым сол: 10 подписчикке жеткенде мен сіздерге күшті контент түсіретін боламын және де бір басқа адамдармен билд батл ойнайтын боламын. Ал сіздер болса, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Так, осылай, осылай істей береміз. Ойбай, мен не істеп кеттім? Егер де 10 подписчик болса және де 10 подписчик немесе осы видеоның астына